Түркістандағы Мағжан Жұмабаев атындағы 15-ші мектеп гимназиясында өзін өзі тану пәнінің мұғалімі Бибайым Үсенованың ұйымдастыруымен «Жүректен жүрекке» атты мерекелік іс-шара өткізілді. Балаларға рухани адамгершілік білім беру идеясының авторы Сара Алпысқызының туған күніне орай еліміздің түкпір-түкпірінде махаббат пен шығармашылық педагогикасы атты 10 күндік мәреге жетті. Шараға шапағат мүмкіндігі шексіз азаматтар қауымдастығы мүшелері қатысты. 15-ші мектептің оқушыларының концерттік бағдарламасында ана туралы шырқалып, би тобы, қобызшылар өнер көрсетті. Салтанатты шараға қатысушылармен шынайы сыр сұхбат өткізілді. Сіздің өмірлік мақсатыңыз? Өмірлік мақсатым енді аяқтау. Жақсы жар кездесу, балалы болу. Сол балаларыма жақсы тәрбие берсем деген. Біз шапағат мүмкіндігі шексіз азаматтар қауымдастығы Түркістан облысы бойынша, қазір республика бойынша біз осындай коляскіде қиын жағдайға түскен адамдармен жұмыс жасаймыз. Одан бөлек біз заңды психологиялық көмектер береміз. Енді өзіміз жайлы кішігірім таныстырып кетіп отырмын. Енді арада бұл жерде үйінен оқылатын да оқушылар болуы мүмкін де. Біз біріншіден сол кісілермен де жұмыс жасаймыз. Есігіміз ашық, 24 сағат ашық есігіміз. Жүрегіміздің есігі де ашық сіздерге. Мейірімді болу, өзіңнен гөрі басқаларға қамқор болу, өзгенің мүддесін өз мүддеңнен жоғары қою, мейірімді жан әрқашан басқаға жақсылық жасағысы келіп тұрады. Қазақ халқы ежелден жаны жомарт ата салтын сақтаған халық. Обал сауаптың қадірін біліп қайырым жасауға қашанда бейілді. Үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсету өмір салты. Мейірімділік адам бойындағы ең ұлы қасиеттердің бірі. Шараның өн бойындағы ізгілікке үндейтін аталардан келе жатқан ғибратты мақал-мәтелдерден әр қатысушы өзінше ой түйді. Түркістанға келгеніме біраз уақыт болды. Өзіміздің шапағат бейімдеу орталығындамыз. Мүмкіндігі шексіз орталық деп айтамыз. Қазіргі таңда осы бүгін осы ғылым мекемесіне келіп, балаларға бір ынталандырғанға әлде бір өзіміздің ата-бабаларымыз берген ілім ғылымдарын бір шетін болсын беріп кетсек деп ойлағанбыз. Сол бүгінгі шара ойыңыздан шықты ма? Иә, ойымнан шықты. Демалып отырмын шын айтсақ. Бәрінен бұрын мектеп гимназияның Жәудір апайы бастаған ізбасар әншінің мектептің бишілер тобы мен қобызшыларының тума таланты қатысушыларды тәнті етті. Қазақ поэзиясының пайғамбары ұлы Абайдың әндері мен қара сөздерінен Шәкәрімнің философиялық пайымдауларынан келтірілген үзінділері сәтті шықты. Шара соңында қатысушылар бірлесіп естелік суретке түсті. Жалпы жыл сайын Сара Алпысқызының өзін өзі тану пәні деген пәнін ашылғанын білесіздер. Ақпан айында сол кісінің махаббат пен шығармашылық тақырыбында 10 күндік өтеді. Бұл мерекені өткізу бізде дәстүрге айналған. Сондықтан да бүгінгі іс-шарамыз сол 10 күндіктің бір іс-шарасы ғана. Өйткені әрқайсысы өздерінің жүрегінен шыққан әндерін оқыды, өлеңдерін оқыды, бойындағы бар таланттарын көрсетуге тырысты. Адам өміріндегі ең игі істердің бірі қамқорлық жасау. Бұл туралы Абай атамыз 14-ші қара сөзінде нағыз жүрек ісі рахымдылық, мейірбандылық және әртүрлі істе адам баласының бәрін өзіне тартып, бауырым деп өзіне тілеген өзгеге тілесе игі болар еді делінген. Жүрегіміз жылылыққа, көңіліміз шаттыққа, жүзіміз қуанышқа толғай. Әр күніміз сәттілігі әкелсін іс-шараның негізгі мақсаты да осы. Ескендір Ертай, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.